Фарида Саңғылбаева осы Мақтаарал ауданының тұрғыны. 6 жасар ұлы Еркебұланға дәрігерлер туылғаннан ДЦП деген диагноз қойған. Ол баласына тұрақты ем қабылдау үшін Шымкент қаласындағы емханаларға сандалумен болатын. Мазасыз науқас баламен ұзақ жол жүруде Фарида апайды әбден шаршатқан екен. Бірақ Құдайдан үміті бар көп балалы ана аудандарында оңалту бөлімінің ашылғанын естігенде төбесі көкке бір елі жетпей қуаныпты. Осының ашылғанына өзім қуанып отырмын. Жылда Шымкентке барушы едік, жаңа жаз айында. Жағдайымыз көтерілмеді, өзім көп балалы анам. Қазір жақсы жағдай. Осы Құлайнұр Жұмамны емдейді бізді. Тастың бақылауда жүреміз, ол кісі жақсы қарайды бізге. Дәрілерін беріп, уақытылы ем шарасын қолданып тұрады. Соның нәтижесі осы бала жүріп, қазір жақсы жағдай. 12 науқас ем қабылдап жатқан оңалту бөлімі 5 қыркүйек күні ел игілігіне беріліпті. Мұнда денсаулығын оңалтамын деушілерге жағдайдың барлығы жасалған. Дене шынықтыруға арналған тренажерлар, балалардың қимыл әрекетін дамытуға арналған үлкен доптар, жүйке жүйелері дамымаған науқастардың оңалуына оң әсерін тигізуде. Алайда ересектер арасында инсульт ауруына шалдығушылар саны өсіп кетті дейді мамандар. Артериалды давлениенің жоғарылауына байланысты ма, инсульт аурулары өте көп. 2012 жылы 34 ауру болса, 2014 жылы 54 ауруға дейін ми қан айналым жүйесінің бұзылуымен бізде емделіп шығып жатыр. Соған байланысты оңалту, қалпына келтіру кереуетін ашып, сол кісілерге емделуден кейін жағдайымызды жасатып жатырмыз. 54 мыңға жуық тұрғыны бар мақтааралдықтар үшін бұл көптен күткен жаңалық болды. Жалпы ауданда бұдан өзге 7 амбулатория, 17 фельдшерлік пункт ел игілігі үшін қызмет жасауда. Ардақ Берден, Айдар Мырза Дәулетов, Дастан Баширов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.